Иә, қазіргі таңда әлемде болып жатқан атышулы ауруға қарамастан, бізге сапалы білім беріп, дамуымызға үлкен мүмкіншілік жасап жатқан Ғани Мұратбаев атындағы Жетісай гуманитарлық техникалық колледжінің ұстаздарына айтар алғысым шексіз. Заманда не болмаған байтақ даламда, тарихтағы талай боранда мың Үшінші курс студенті Тұрсынхан Жандос Раушанжанұлы: елімізде болып жатқан атышулы індетке аянбай қызмет етіп жатқан дәрігерлерге алғысым шексіз. Біз біргеміз, біз үйдеміз. Еліміздің қауіпсіздігі үшін күндіз-түні қызмет етіп жүрген полиция қызметкерлеріне алғысым шексіз. Құрметті қазақстандықтар, осындай қиын сәтте, ауыр індетпен арпалысып жатқан кезде үйде отырған жандарға алғысымыз шексіз. Үйде болыңыздар, үйде сіздерге қауіпсіз. Үйде болыңыз және де біз біргеміз, біз үйдеміз. Мына індеттің алдын алып, халқымызға қамқорлық танытып жүрген республикамыздың президенті Қасым Жомарт Тоқаев Кемелұлына алғысымызды білдіреміз. Індет кетіп, тыныштық заман болсын, қозғалыста ауыл мейлі қалаң болсын, халқымызға қамқорлық көрсететін Қасым Жомарт Тоқаев аман болсын. Қазақ берік іргеміз, құламаған елміз мүлде біз, әлі бізде алар